Талибан қозғалса, Ауғанстанның екінші ірі қаласы Қандағарды басып алды. Оңтүстікте орналасқан шаһар бір кездері тәліптер үшін негізгі бекініс әрі маңызды сауда хабы саналған. Батысқа арқа сүйеген билікті құлатып, ислам әмірлігін құру жолында соғысып жатқан радикалдық ұйым Лашкар-Гах қаласында бақылау алған. Осылайша Талибан 34 провинцияның 3-тен 1-нің астанасын бағындырып отыр. Тәліптер басымдық байқатып, үкімет армиясы ірі қалалардан айырылып жатқанда ақш өз елшілігі қызметкерлерін эвакуациялау үшін Кабул әуежайына 3000-дай жауынгер жіберетін болды. Британия 600 сарбаз аттандырмақ. Дегенмен Құрама Штаттардың мемлекеттік департаменті бұл жағдайды Америка Ауғанстанды тастап кетіп барады деп сипаттауға қарсылық білдіріп отыр. This is not abandonment. Бұл тастап кету емес, бұл эвакуация емес, бұл тұтастай кету емес, бұл азаматтық қызметкерлер санын азайту ғана. Олардың жұмысын көп жағдайда Құрама Штаттарда немесе аймақтың өзге жерлерінде де жүріп атқаруға болады. Соғыстан көзі ұшпаған Ауғанстан гуманитарлық дағдарысқа тап болды. Біріккен ұлттар ұйымының дерегенше өткен айда қарулы қақтығыстан 1000-нан астам бейбіт тұрғын қаза тапқан. Тағы 100-ден мың адам үйлерін тастап кеткен. Олар көшелерде түнеуге мәжбүр. Ал Кабулге бас сауғалап барғандардың 72 мыңдайы балалар.